Президент Касым Жомарт Токаев Түркістан облысында жұмыс сапармен жүр. Мемлекет басшысы әуелі Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне барып, сосын Түркістанда жүргізіліп жатқан құрылыс қарқынымен танысты. Президент сапары барысын тілшіміз Гүлжан Марқабаевадан білейік. Айта өту керек, бұл Қасым Жомарт Тоқаевтың президент ретінде аймаққа жасаған алғашқы сапары және оның Түркістаннан бастау алуы тегін емес. Ежелден ер түріктің бесігі атанған Түркістанның өз алдына жеке дара облыс атанғанына 9 айдан асты. Осы уақыт ішінде Түркістан шынымен түледі. Қасым Жомарт Тоқаев сапарын әуелі қасиетті орын Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен бастады. Бұл жерде мемлекет басшысы Әзірет Сұлтан Қорық музейін жаңғырту жоспарымен танысты. 88 гектардан астам аумақты алып жатқан тарихи мәдени орынды туристер үшін тартымды ету мақсаты тұр. Бұл жерде президентке Ұлы Дала елі орталығының жұмысы баяндалды. Бұл орталық Атырау облысының Түркістанға деген тартуы нысан келер жылы пайдалануға берілмек. Ал облыстық әкімдік пен басқарма ғимараттарының құрылысы биыл толығымен аяқталады. Сондай ақ мемлекет басшысына Конгресс холл мен медиа орталықтарында құрылыс таныстырылды. Айта кету жөн, өңірде құрылыс қарқыны қатты. Ол биылғы қаңтар-ақпан айларында өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 2,5 есеге артқан. Кейін мемлекет басшысы жақында ғана тұсауы кесілген облыстық жастар ресурстық орталығын аялдады. Қасым Жомарт Тоқаев орталықта жастарға қызмет көрсету, еріктілер клубы, жас сарбаз, тілдер мектебі және стенд жобаларымен танысты. Сондай-ақ Түркістан хаб коворкинг орталығының резиденттерімен де кездесті. Бүгінгі таңда орталық бір мезетте 400-ге жуық жасқа түрлі қызмет көрсете алады. Биыл Түркістан қаласының 1,5 мыңнан астам тұрғыны қоныс тойын тойлайды. Мұнда нұрлы жер бағдарламасы бойынша 26 көп қабатты үй салынып жатыр. Мемлекеттік бағдарламаның орындалу барысы мемлекет басшысына баяндалды. Алдағы қазірна Яссауи атындағы университетте мемлекет басшысы облыс жұртшылығымен кездесіп жатыр. Содан соң Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның 3-ші мегаполисі Шымкентке барады деп жоспарланып отыр. Гүлжан Марқабаева, Нұрмахан Мұсатов, хабар 24, Түркістан облысынан.